Assalamu alaikum ardaqta ayın. Eferde bugünkü ağımın xabarı. Bizdin bugünkü taqırımız askerge mindettilerden küzge şaqırılımına baylanıstı. Biz o son oray studiyamızga arnayı konaq şaqırıp oturmuz. Endişe studiya konağını tanıstırıp ötek. Şımkent qalası Abay jene Al-Farabi avdandarı qorğan isteri jönündegi biriktirilgen basqarma bastığı polkovnik Abdiqabit Qurbanlı Şegebayev mırza bizdin studiyamızda konaqta. Hürmetli polkovnik mırza, studiyamızga hoş geldiniz. Ya, ja algında aytıp ketkendey, hazır endi belgilenген заңга байланысты азаматтарды hazır күзгө шакырылым жүрүп жатыр, басталып кеткен чыгар hazır endi. Энди аскерге шакыруу науканын дәл hazırгы уакытта талаптары, анын жүрүп жаткан жумуш барысы жайында аңгымалап турсаңыз. Саламатсыңарбы, курметтүү көрөрмен? Я, курметтүү Мухтар Орундайулу. Мына бүгүнкү таңда hazır карастырып аткан маселе жумусумуз бул аскерге шакыруу науканы. Биз азыр Казакстан Республикасынын аскерий тартип, аскерий мартебеси тууралуу заңына төңүрөгүндө бүгүн мамлекет башчысынын жарлыгы менен калаа акимдин каулусу менен бүгүнкү таңда күзгө аскерге шакыруу науканын баштап атырбыз. Жалпы келетин болсок, тоталатын болсок бүгүнкү маселе бул аскерге шакыруу жумуштары. Биринчи кезекте алдын ала зерделөө жумусу бул Коргоныс министринин 96-жы буйругу боюнча биз 12-чи шилдеде бүгүнкү таңга дейин азыр зерделөө жумуштары менен айналысып атырбыз. Биринчи кезекте Улуттук Каупсуздук комитети, чек ара кызметі, одан кийин Улуттук Улан Каруулуу күчтөр и мамлекеттик күзөт кызметі. Осы төрт түрүнө биз бүгүнкү таңда үгүт насихат жумуштарын баарын жүргүзүп атырбыз. Жалпы чакыруучуларды жасы 18 бен 27 жаштын аралындагы бүгүнкү таңда баардык жаштардын баарын аскерге чакырып, биринчи кезекте биз алар менен сухбатташып, зерделөө жумуштарын жүргүзүп, ден саулыктарын карап, одан кийинки маселе алардын психологиялык дайын ба, дайын эмес ба. Энди аскер болгондон кийин бүгүнкү таңда азыр аскерде темирдей тартып, катаң тартып, аны жаштардын баары барган кезде бирден аскер катарына өзүнүн миндеттерин адал и дурус кызмет аткарат деп ойлойм. Жакшы. Бул жерде бир аңгеме айта кетсек, үгүт жумуштарын жүргүзүп жатырсыздар. Бул аскер 18-ге толгон ар бир Казакстан азаматы аскерге чакырылууга ден соолук жарамысы миндеттүү эмеспи? Буларга кандай үгүт керек? Биринчи кезекте үгүт насихат деп аткан себебим энди биринчи кезекте патриоттук тарбия жөнүндө энди ал жерде заңда көзделгендей биринчи кезекте ден саулугу жарамды жогорку окуу орунда окуйтундар болсо ол бүтүргөн азаматтарды биз аскер катарына чакырабыз. Ден саулугунун баары жарамды болуп турса биз аны аскер катарына жиберебиз. Энди жалпы аңгеме болсо биздин облуска жалпы жыл сайын ар бир чакырылымда бизде мисалы квота сыяктуу бир белгиленген эсеби барбы? Ошончо аскерге баруу керек деген бала сыяктуу көктөмдө күздө деген осы биздин Шымкентке канча міндеттелген? Енді мен шамам, мен енді шамамен орындайлы шамамен айтайын. Жалпы біз енді өз екі аудан бойынша біз 350 адам жібереміз. Екі аудан бойынша? Екі аудан бойынша. Бұл Абай, Әл-Фараби ауданы бойынша. Шамамен. Бұл осы жоспар орындала ма ылғи? Жоқ, орындаймыз. Әрдайым осы жоспарды орындап бізге белгіленген тәртіппен бәрін заң аясында заң шеңберінде берген тапсырыстың бәрін орындап келеміз. Ешқандай бізден минус болған емес бүгінгі таңға дейін. Әбеке жаңа тағы да айтып қалдыңыз, әскердің төрт түрін айттыңыз осы жерде. Енді біздің қорғаныс министрлігіне қарасты басқа да әскердің түрлері бар. Ол жоқ, ол әскерлерде келісімшартпен жұмыс істейтіндер бар. Осы мерзімдік сарбаздар ол жерге алынбай ма жаңағы мәселен? Сіз Улуттук Улан айттыңыз, күзөт жаңағы шекара кызметин айттыңыз жаңағы сол сияқты. Ал бізде танк әскерлері бар, құрлықтағы басқа да әскерлер бар деген сияқты. Оларға алынбай ма бізден? Мен тоқталып кетейін. Мен жаңа айтып жатқан нем Улуттук Каупсуздук комитет шекара қызметі. Бұл енді пограничная служба. Бұл енді бөлек арнайы біздің шекарамызға олардың тәртібі бар, өздерінің. Ал екінші кезекте қарулы күштер. Жаңа айтып кеттім, қорғаныс министріне қарасты қарулы күштер, бұның қатарына жаңа айтып отқан құрлық әскерлері, теңіз,
Әскери теңіз флоты бар бізде мына Каспий бойында, жағалауында. И одан мына айтып отырмыз, әуе қорғаныс күштері бұның бәрі қарулы күштер қатарына кіреді. Жақсы. Мемлекеттік күзет қызметі деп бұл арнайы, бұл өзіміздің президенттің жанында сол жерде мемлекеттік күзет қызметі ол өз алдынан оның әрқайсысының өзінің талаптары бар. Жақсы түсінікті екен. Енді біздің осы Шымкенттің ұландары негізінен басқа облыстың қай өңірлерінен батыс шығыс бізге енді арнайы тапсырыс беріледі. Бұл ұлттық ұлан барлық облыстарда бар, әскери бөлімдер бар. Біз соның бәрін жасақтап жатырмыз бүгінгі таңда. Ең көбісі бұл Алматы қаласы, Нұр Сұлтан қаласы, Қарағанды, Теміртау, Қостанай, Ақтау, барлық осы Қазақстан Республикасы бойынша барлық облыстарға біз жібереміз бүгінгі таңда. Түсінікті. Енді осы біздің осы елден дәл осы өзіміздің аудандарымыздан кеткен, жалпы осы өзіміздің елден, өзіміздің өңірден кеткен сарбаздардың бұл жақтағы әскери өмірлері, қызмет ету тәртіптері басқа бәрі байланыс болып тұр ма? Үздіктер марапатталып деген еліне хат келетіндей сияқты қазір әскерде бұл үрдіс қалған жоқ шығар әлі. Ондай үрдіс те қалған жоқ. Бүгінгі таңда әскери бөлімнің командирлері, орынбасарлары бізге арнайы хат жіберіледі. Осындай жақсы қызмет атқарып жатыр өзінің адал, өзінің жұмын қызметіне берік. Оларды қазір мына бізде қалалық әкімшілік арқылы мына билбордтар жауынгерлерге озат орын бар деген сияқты билбордтар қазір бүгінгі таңда ілулі тұр осы Шымкент қаласында. Көріп те жүрміз, бар ғой сол жерлерде. Дұрыс екен, ол енді жастарға үлкен сенің жаңағы отаншылыққа деген сезімдерін оятады, ұмтылады, ата анасына зор мәртебе. Дұрыс қой, бұл саясат өте керек. Енді біздің сарбаздарымыз оған лайықты жұмыс атқарып жатқанына біз сенімдіміз. Ал енді мынау жұмылдыру жұмыстары бойынша әскери міндеттермен және әскери жиындар қай уақыттарда қалай қай уақыттарда өткізіліп тұрады? Енді біз енді жұмыл бірінші кезекте бұл қорғаныс басқармасында осы жұмылдыру жұмысы бойынша жауынгерлік даярлық дейді. Бұл өтіп тұру керек. Бұл өтіп тұрғанда арнайы бізге тапсырыстар келеді. Енді қазір бізде осы қазан айының 26-сы мен қараша айының 4 аралығында біз мына әскери міндеттілермен қазір олармен де зерделеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сұхбаттасып бәрімен. Оған арнайы запастағы офицерлер, қатарда жауынгерлер шақырылады. Бүгінгі таңда қазір бәрімен хабардар етіп, шақыру қағаздарын беріп, телефон арқылы біз хабардар етіп жатырмыз. Дайындап жатырмыз. Ары қарай бізге қазір 90-ға жуық бізге қазір әскери міндеттілерді берді тапсырыс. Сол бойынша қазір біз үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Барлықтарына мына әскери міндеттілер бар ма, запастағы офицерлер бар ма, қатардағы жауынгер арнайы біз оларға жұмыстарды атқарудамыз бүгінгі таңда. Жақсы екен, бұны енді өзіңіз білесіз, бір қоғамды жайлаған бір сыбайлас жемқорлық деген бір өте бір қасіретті жағдай бар. Енді осыған байланысты өздеріңізде атқарылып жатқан жұмыстар жайында бір айта кетсек. Енді тоқталатын бұл сыбайлас жемқорлық Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы туралы заңын, одан кейін әкімшілік қылмыстық кодекс, бұның бәрін әдеп кодексінің бәрін біз екі құрамға жеткізіп жатырмыз әр аптаның дүйсенбі күні. Біздің қорғаныс басқармасында бүгінде іс-шараны өтілді. Бізде мына Шымкент қаласы адалдық алаңы жобалық кеңсесі бар. Ол жерде Қамбар Сайдуллаұлы бүгінгі таңда сол жерде қызмет атқарып жатыр. Және де ақпараттық штаб мүшесі Әлия Әбішқызы, ол кісілер келіп бүгінде біздің жеке құрамға түсіндіреміз жұмыстарын тереңінен түсіндіріп, бүгінгі таңда жұмыстар жүріліп жатыр. Енді бұл сыбайлас жемқорлық бүгінгі таңда біздің қорғаныс істер жөнінде біріктірген басқармада орын алған жоқ. Оған біз түрлі шаралар, профилактикалық жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Ол туралы бізде жоғары деңгейде түсіндірме жұмыстар тереңінен түсіндіріліп жатыр. Жақсы, жалпы жұмыс бар. Жұмыс бар. Лайым солай болсын дейміз. Енді әскерге барған азаматтар енді дұрыс олар үйренеді, бір жыл болса да өз міндеттерін өтейді. Ал енді әскерге дейінгі жас буындардың арасында мектептердегі
оқушылардың жоғарғы сынып оқушыларының арасында әскери патриоттық тәрбие, отаншылдық сезімге жаңа үндеуге байланысты өздеріңіздің тараптарыңыздан қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Дөңгелек салдар дейді, екі сабақтарды өткізуде. Бұл енді жалпы бүгінгі таңға дейін өзіңізге де мәлім, 2020-2021 оқу жылында оқушылардың өзі бәрі онлайн режимде үйде оқытылды. Оған біз мына әскери жетекшілермен онлайн режимде бір күндік әдістемелік сабақтар, жаңа өзіңіз айтқандай, ерлік сабақтары, дөңгелек үстел өткізіп жатырмыз. Әскери жетекшілер де өздерінің әрқайсысы өздеріне міндеттелген, оларда да тапсырыс болады мына жоғарғы әскери оқу орындарына. Бүгінгі таңда сол жоғарғы әскери оқу орындарына абитуриенттер дейміз, мына кандидаттарды бүгінгі таңда жібердік. Одан мына жыл сайын бізде айбын жылда өтілетін еді, мына Қарағанды облысының Спасск полигонында. Бүгінгі таңда мынау жағдайға байланысты, індетке байланысты оны біз онлайн режимде өтті. Ол да мысалы біздің оқушыларымыздың өздерін көрсетті жақсы жағынан. Бүгінгі таңда Шымкент қаласы республикада үшінші мегаполис, өзіміздің оқушыларымыз жақсы жағынан орын алды. Дұрыс екен. Енді жаңа айбынды айтып алдыңыз, осы бір тоқтала кетейік. Осы айбын біздің қаламызда, енді сіз екі ауданға жауап бергеніңізбен қаладан мәлімет білетін шығарсыз, қанша мектептерде бар осы айбынның? Қаланың барлық мектебінде жоқ шығар бұлар? Енді барлық мектебінде жоқ, енді оның ішінде жаңағыдай іріктелгендері бар. Жақсы, ол айбыннан енді біздің елдің, біздің өңірдің, Шымкенттің жастары жақсы орындар алып жүр. Оның басында отырған азаматтарды білеміз, осыған мүше болатын азаматтардың ниеттері қалай, ықпалы бар ма қазір? Балдардың ниеттері жақсы, мынау именно осы әскерге деген талпынысы, құштарлығы бүгінгі таңда жақсы орын алып жатыр. Кейбір жоғарғы әскери оқу орнына барсақ па деп алдын ала қазір талаптар, талапкерлер көп. Әбеке жаңа енді қояйын деп отырған сауал болса еді, біздің осы өңірдің балалардың әскери оқу орындарына жаңағы ниеті, баруға деген құштарлықтары, талпыныстары қаншалық деңгейде? Жыл сайын сараптап отырасың енді сол жаққа барып жатқан? Жоқ, әлде де аз, әскери оқу орындарының насихаты аз ба? Бізге қарулы күштерге қарасты 4 жоғарғы әскери оқу орнына жібереміз. Бүгінгі таңда ол Ақтөбе қаласында, Алматы қаласында, осы жерлерде бар. Ол жерлерге жіберіп жатырмыз. Біздің ең көп түсіп жатқаны осы біздің Шымкент қаласы, осы Түркістан облысы, осы жерден. Енді ойдағыдай барып жатыр ма? Барып жатыр, барып жатыр. Бүгінгі таңда барып жатыр. Айым солай болған дұрыс қой. Оған насихат көп жүргізу керек кезінде, кеңес одағының кезінде әскери оқу орындардың насихаты жасырат жоқ аз болды ғой. Құлақтан болған екен қазақтың ұландары аздау барды насихаттың аздығынан. Қазір осы саланы сәл насихатты көбейте берген дұрыс шығар енді. Енді одан бөлек біздің қаракөздеріміздің, біздің балаларымыздың, ұландарымыздың әскерге өздерінің жаңағы баруға құштарлығы қандай, белсенділіктері қандай? Әскерге барамын деген жалтарушылар көп пе, жоқ әлде баруға ниеттілер басым ба? Бүгінгі таңда енді қазір біз жүргізіп жатырмыз балдардың бәрі. Жалпы бет алыстар жаман емес. Барлығы барамыз, әскерге барамыз, отанды қорғаймыз деп бүгінгі таңда барлық жақсы жақтарына өздерінің сөздерін айтып жатыр. Енді олардың жаңағыдай денсаулықтарына байланысты біз оны бөлеміз. Оның бәрін бірден шекара қызметі емес, жаңа айтып кеткендей қарулы күштерден, оның ішінде жаңағы құрлық әскері бар ма, әуе десанттық күштері бар ма, міне бұлардың бәріне бөліп бүгінгі таңда балдардың өзінің спорттық жағдайы, спортпен шұғылданған көзі ашық жігіттердің бәрін біз бүгінгі таңда дайындап жатырмыз. Енді дәл қазіргі біздің қоғамда енді көптеген көлеңкелі тұстар көп қой. Жаңағы тәртіптен, тәрбиеден де кішкене босаңсытып алған тұстарымыз көп енді ауылды жерлерде, басқа да дегендей. Осы біздің әскерге баратын балалардың денсаулықтары қалай жарамдылығы жағынан, және соның негізгі қандай негізгі проблема кездеседі денсаулықтарында? Енді қазір бүгінгі таңда балалардың жалпы денсаулықтары жаман емес енді көбісі, бірақ енді тоқталатын болсақ, мына қазір енді бәрі электронды болып жатыр, мына компьютер болып жатыр. Көз жағынан сәл, көз ауруларынан телефон қолдарына түспейді. Телефон, ұялы телефон, мына қазір мына бәрі
балдардын баары колу босаса, со интернет жүйөсүнө кирип, сол жактардан болот. А булайша айтып отурмун, алардын ограничения менен дейт, шектөөлүү болот. Бүгүнкү таңда баарында арнайы жана айтып отурмун, шаршаткан болжом. Ошо мектептерде алгачкы аскер сабак пендер азыр жүргүзүлөт мектептерде. Жүргүзүлөт жана айтып кеткен. Балдарды келди осы дайындыктан өтүп келүү кандай канчалык дарежеде? Энди бүгүнкү таңда бүгүнкү дейин жана онлайн режимде дедик го. Энди өттү, баары кагаз жүзүндө болду. Энди мына 1-42-ден баштап энди окуучулардын өздөрү жана окуу жылына чыгайын деп жатыр 1-42-ден баштап. Энди жалпы жоспарга сай жумуштардын баарын иштейт деп ойлойм. Дұрыс екен, енді ол тараптан сіздің мамандарды да жұмыс жүргізіп жатқан жақсы шығар. Біздің азаматтарымыздың денсаулығы мықты болған әрине жақсы. Енді бір жыл уақыт әрине сізбен біз бекіткен нәрсеміз осы сарбаздар үшін бір жыл уақыт дәл қазіргі таңда кемдік етпей ме жоқ жете ме? Енді сәл аздау болады деп ойлаймын. Неге десең, енді бұрын кеңес одағы кезінде екі жыл болды мерзім. Енді бір жыл сәл кыскача азда болот деп ойлойм. Эмне десеңиз, аны үйрөнүп алты айын жана учебка дейбиз окуу жаттыгуу жыйыны болсо ар жагында алты айында ошо бир маселени биздин элибизге эки жыл уштап туруу үчүн салмак түшөмү жок элде кажеттиликке жаткан бул калай болот деген маанада. Энди бүгүнкү таңда бар жерде көз белгиленген заңга көзделгендик азыр баардык жерде мерзими 12 ай 1 жыл болуп отур. Сол боюнча азыр бүгүнкү таңда жиберип отурмуз. Бұл деген енді әскерге барған азаматтардың бәрі жаңағыдай әскери шерім әскери саладан бір хабардар болып келетін деген жағдай ғой деген. Осы орайда бір әңгіме түседі, бір мамамен сөйлесіп алған кезімізде мына енді жай адами тұрғыда бір сауал болсын. Кезінде білесіз, кеңес одағының кезінде құрылыс батальондары болған. Қазір бізде жоқ қой енді ондай. Бүгінгі таңда жоқ. Осы бір құрылыс батальондарын біздің кезін тәуелсіздік алған жылдарында болады деп кішкене жоспар жасап кейін болмай да қалған жағдай бар екен. Бұл енді осы елдің азаматтары ретінде бір ой ғой. Мәселен осы біздің елімізде құрылыс батальондарын ашса қалай болар екен? Өйткені оның тиімді тұстары көп сияқты. Мәселен көп адам әскерге барып келеді бір жыл болса да. Құрылыс батальоны барғаннан кейін әртүрлі құрылыс нысандарын тас қалаушы, сылақшы, экскаватор айтып сварка дейміз ба, дәнекеш біраз нәрсені үйреніп келер еді, әрі қаржы табады, әрі әскерге барып келдім деген мерейі асып түсіреді, оның үстіне елімізде құрылыс жүргізер еді деген ой ғой біздікі. Мұндай нәрсе бізге қажет емес пе, неге? Жалпы енді сіздің айтып отқан сөзіңіз орынды. Ел азаматы ретінде жай бір ойымызды айтып кетсем, маман ретінде бәлкім. Енді сіздің айтқаныңыз орынды, енді кезінде болды, кеңес одағы кезінде бұл құрылыс батальондары да болды. Әскери бөлімдер болды, бүгінгі таңда қазір уже қанша болды, біз мына егеменді ел алып отырмыз, тәуелсіз Қазақстан. Бүгінгі таңда бұл құрылыс батальондары бізде жоқ бәрі. Оны қайтып енді жоғары басшылыққа байланысты бізге жаңа тапсырыс беріледі. Сол тапсырыс бойынша біз жұмысымызды істеп отырмыз. Әрине, сіздер бұл жерде ешқандай жауапкершілікті жаңағы міндеттеріңізге кірмейді. Бұл біздің журналистеріміз ғой, елдің арасында болғаннан кейін осындай ойларды біз естиміз. Ал ондай кездерде өзі еліміздің құрылыс батальондары, еліміздің әр аймағында мысалы ұлт ұландар бар ғой біздің әр қалада тәртіп сақтайтындар мысалы. Тәртіп сақтайтын. Иә, елдің шетіне бүгін келіп жау тиіп кететіндей ұлт ұланды әрбір қалада қазір қойып қойғанбыз. А солардың ширегінде құрылыс батальондары әр қалада болса, олардың салған құрылысы жауап беретін адамдар да оларды, сапалы да оларды, ақша да өзімізде қалар еді деген сияқты ойлар ғой жаңағы сырттан келіп әркім жұмыс істемей. Бұл жалпы баршамыздың бір есімізде жүретін бір ой болса екен деген ниетпен айтып отырмын өзіңізге. Енді мына мемлекеттік қызметтерді халық арасында түсіндіру жұмыстарына және оның анықтамаларды қалай алуға болады деген бір сауал бар өзіңізге. Енді екі жылдың көлемі болды мына мемлекеттік қызметтер мекемесі. Біз бүгінгі таңда қоян қолтық жұмыс істеп жатырмыз. Ол жерде барлық жаңа мерзімдері бар. Тоқталып кететін болсақ, бүгін мемлекеттік қызметтің қазір бүгінгі таңда 9 түрімен жұмыс істеп жатырмыз біз қорғаныс істері жөніндегі басқармасы. Оны айта кететін болсақ, мынау әскери есепке тұру, әскери есептен шығу, барлық жаңа өзіңіз айтқандай анықтамалар, Ұлы Отан соғысының ардагерлері, ауған тәжік, Чернобыль бәрі жаңағы анықтамаларын
olsa halka hizmet götürdüğü mekemesi arkalı. Onun merzimleri var. Korganıs ministrinin 226 buyruğu. Sonun içinde birinci kezekte sol halka hizmet götürdüğü hizmetkerleri körerleriyimiz. Solar bizden birleştirip jumıs etti. 4 günün içinde barlık şağdaylarda jumıstarın bärin sakaday say biz durstap kağızların bärin berip oturmuz. Öte jaksa? Oradan bölük buna kadaydı oturmuz o elektronda. Yego portal arkalı da ol arkalı da jumıs etip atırmız bugünkü taŋda. Дұрыс екен, ол жағдан енді қиындық проблема жоқ дейсіз ғой. Әрине еліміздегі цифрландыру бағдарламасы жүріп отқаннан кейін бәрі сол көшкен кейін ол болуы да заңды, солай болуы тиіс деп естіпейміз. Ал енді бүгінгі таңда құрметті әбекенің ойында алдымызда бағыт берер бағдар тұтар тәлім алар отан соғысының ардагерлері қалмады десе де болады. Қалғандары енді саналы барын беріп қартайды ғой енді. Ал енді одан кейін мына ауған соғысына қатысқандар бар. Тәжік ауған шекарасында Чернобыліміз бар. Түрлі жаңағы семейдегі полигондар мысалы. Одан кейін Таулы Қарабақтарда сонда түрлі әскери қақтығыстарда одан бөлек жаңағы түрлі жерлерде жұмыс қызмет атқарған азаматтар бүгінде ардагерлермен теңестіріліп осы кісілер еліміздегі жастарға ұлттық патриоттық тәрбие беруге көп жағдайда қолданып жүрміз ғой пайдаланып кездесулер осы азаматтардың тәлімін тәрбиесін алуда өздеріңізден қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Бұл кісілермен де қазір біз жұмыс істеп жатырмыз. Біздің арнайы өзіміздің басқармаға сол жерде шақыртылып барлығымен олардың ой пікірлері ортаға салып ой пікірлерімізді бүгінгі таңда жаңа айтып кеттік қой патриоттық тәрбиеге қатты көңіл бөліп отырмыз. Мына отансүйгіштікке жастардың бәрін неге десеңіз мына Ұлы Отан соғысының ардагерлері бар жаңа айтып кеттім санаулы ғана ардагерлер қалды оның төрағалары одан ауған тәжік жаңа Таулы Қарабақ семей полигоны Чернобыль апатынан бұл жердің барлық ардагерлер кеңесінің төрағаларымен біз жұмыс істеп отырмыз жаңа дөңгелек стол өткізіп отырмыз дөңгелек үстелді жалпы олармен сұхбаттасып олар мектептерге барып олар да жаңа әскери патриоттық тәрбие жөнінде онлайн режимде одан сол жерде түсіндірме жұмыстарын тереңінен отанға деген сүйіспеншілік отан сүйгіштік оның бәрін олар үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп жатыр біз бірлесіп жұмыс істеп жатырмыз бүгінгі таңда ешқандай қазір олардың арасында біздің арамызда ешқандай не жоқ қажет қой қоғамға қажет өсіп келе жатқан жас ұрпаққа қажет оның үстіне ол азаматтардың еңбегін еліп мәртебесін көтеру дегенде ол жан жақта ол кісілерге көп нәрсе байланысты бізге жаңағыдай енді ол кісілер сол жерде ардагерлеріміз жаңағы барлық нәрсені көрген өзінің басынан өткендерінің бәрін жеткізіп жатыр барлық мынау оқу орындары бар ма әрқайсысының келісілген кесте бойынша жоспарымыз бар сол жоспардың жаңа оқу жылына біз арнайы күні кеше ғана біз өткіздік дөңгелек үстел енді ертең 42 айынан бастап барлығы үгіт насихат жұмыстары мен жоспарға сай жұмысты жалғастыра береді жақсы өте қажет нәрсе солай болғанын тиістейміз ал енді құрметті полковник мырза мына хабарымыздың соңында негізгі мәселемізге тағы бір оралсақ қазір енді жаңағы өзіңіз айтқандай азаматтарды күзгі әскерге шақырып жүріп жатыр осы бағытта тағы да осы эфирді пайдалана отырып қандай мәселелерді айтқыңыз келеді қандай нәрселерді елдің жұрттың азаматтардың назарына салғыңыз келеді сондай бір ой пікіріңіз болса бір қосымша тағы айта кетсеңіз мұхтар орынтайұлы енді сөзіңізге рахмет қазір дұрыс айтып жатырсыз маған бірінші кезекте енді қазір мынау күзгі әскерге шақыру науқаны басталды ертең 1 қыркүйектен бастап 31 желтоқсанға дейін біз 4 ай осы жұмыс бойынша өзімізге міндетімізді атқарамыз енді бізге бірінші кезекте мынау жалпы халқымыз жалпы жасөспірімдер шақырушылар ешқандай бізге берілген жаңағы шақыру қағазымен дер кезінде жету керек біздің қорғаныс басқармасына одан бөлек біз қазір телефон арқылы да шақыртып жатырмыз ол жерде ешқандай біз түсіндірме жұмыстарын да бәрін жүргізіп жатырмыз бізде қазір мына әкімшілік кодекс деп отырмын жаңағы қылмыстық кодекс деп отырмын арнайы баптар бар соны болдыртпаудың мақсаты бірінші кезекте ол шақырушылар келсе келгеннен кейін барып ешқандай не жоқ бірінші кезекте медициналық сараптамадан өткіземіз бізде шақыру комиссиясы бар шақыру комиссиясының төрағасы
аудан әкімдерінің орынбасары, оның мүшесі мен өзім болам. Жалпы әрқайсымен сұхбаттасып, денсаулықтары жараса, біз оны сақадай сай әскер қатарына жібере аламыз. Оған ешқандай, бүгінгі таңда, мынау біз айтып отырмыз, бүгінгі таңда деген мына көктемгі әскерге шақыру науқанын өткіздік. Ешқандай жоғары дәрежеде оңай болған жоқ. Бүкіл республикада балдардың бәрін әскер қатарына жіберу. Енді күзгі әскер қатарына да дәл солай жіберсек па деген ойдамыз. Жалпы жылдық қорытындыда осы Абай әл-Фараби біріктірілген қорғаныс жөнінде басқармасы жақсы жағынан өзіміздің белгіленген тәртіп бойынша тапсырысымызды орындаймыз деп көздеп отырмыз. Лайым, солай болсын. Бұл енді бірінші күн атқарып жатқан салаларыңызымыз. Жылдар бойы қалыптасқан тәжірибелеріңіз бар. Ол мемлекет белгілеген міндет, әрбір азаматтың өзінің борышы. Әскерге бару керек жарамды осы. Мен азаматмын деген, азаматтың бәрі әскерде болғаны дұрыс қой. Әскерде қазір жағдай жақсы, көп нәрсе үйреніп келеді, мерейі өсіп келеді. Сондықтан өздеріне бекітілген міндетті дер кезінде келіп, хабарласып, міндеттерін, борыштарын орындаған абзал ғой деген ниеттеміз. Құрметті әбеке, біздің шақыртуымыз қабылданып, аз кем өзіңіз салаға байланысты сындарлы сұхбат бергеніңізге сізге алғыс айтамыз. Алдағы уақытта өздеріңізбен бұл жұмыстар әлі жалғасын табатын болады, өйткені ортақ мүдде, бәрімізге ортақ. Бұл сұхбатымыздың соңы деп біз айтпаймыз. Алдағы уақытта осы атқарылған салалардың жөнінде елді жұртымыз хабар беріп тұратын боламыз әлі бұйыртса. Құрметті көрермендер, хабар соңында студия қонағын тағы бір таныстыра кетсем. Шымкент қаласы Абай және әл-Фараби аудандары қорғаныс істері жөніндегі біріктірілген басқарма бастығы полковник Әбдіғабит Құрбанұлы Шегебаев мырза болатын. Құрметті Әбдіғабит Құрбанұлы, өзіңізге тағы да алғыс айтамыз. Жасап жатқан жұмыстарыңызға табыстар тілейміз. Құрметті көрермендер, хабарымыз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.